Заманауи оқырманға заманауи кітапхана. Алматы қаласындағы ғасырлық тарихы бар ескі 10 нысан жаңаша көмкерілді. Бірінде коворкинг орталығы болса, енді бірінде оқырманға қызмет көрсету сапасы артқан. Одан бөлек кітап қоры да айтарлықтай толықты. Жаңа кейіпке енген ғимараттарға шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев арнайы барып, оң бағасын берді. Қоғам зиялылары бүгінгі күні адамның рухани дамуына ықпал ететін кітапханалардың өзекті екенін айтады. Ал енді кітапхана деген енді ол мен жазушылардың туындыларының елге ұсынылатын бір сарайы ғой, қалай болғанда да ол мына осының алдында Алматы аренаның маңайынан креативтік орталық ашылды. Хап дейтін. Шынын айтқанда да мына оқырмандар үшін өте қолайлы жағдай туғызылған кітапханаға айналыпты. Келіп кітапты алып мына партада отырғандай емес, кәдімгідей демалып отырғандай, емін еркін жайбарақат отырып оқуға болатұғындай кітаптармен. Балалық шағымызда Пушкин атындағы кітапханасы, қазіргі ұлттық кітапхана дейтін болсақ, қазіргі бұл кітапханаға да өте көп көңіл бөлініп жатыр. Тек қана осы ұлттық кітапхана емес, жалпы Алматы қаласындағы кітапханалардың барлығы да осы мына үкімет тарапынан жаңа қалалық әкімшілік тарапынан қолдауға ие болып жатыр. Бұл қаладағы кітапханалардың ескі көрінісі. Мамандардың сөзінше, бұрын тек кітап сөресі мен оқу залынан тұрған ғимарат бүгінде адам танымастай өзгерген. Мәселен, күрделі жөндеуден өткен қаладағы нөмірі 26-шы кітапхананың ерекшелігі коворкинг орталығы бар. Мұндағы атмосфера ерекше. Қызылды-жасылды жарық шамдар мен интеллектуалды ойын алаңдары. Кез келген уақытта балаларға көңілді уақыт өткізу мүмкіндігі бар. Кітап оқу шаралары мен шахмат ойындары, сонымен бірге кино кештері де ұйымдастырылады. Аудан тұрғыны Сәбит Есен келді, мұндай жағдай жасалған кітапханаға келмеу ұят дейді. Бұл кітапханаға 2017 жылы алғаш келдім. Сол кезде кітапхана мен қазіргі кітапхананың кейпі өте ерекше. Және жаңартылған кітапхананың басты ерекшелігі тегін Wi-Fi, жаңа компьютер залымен толықты. Бұл жерде жайланып отырып кітап оқып қана қоймай, ғаламторды да еркін пайдалана аласыз. Компьютерлер саны бұрынғыдан да артқан. Тағы бір ерекшелік: кітапхана жаңартудан өткеннен кейін мынандай кітап стеллажы орналасқан. Мына сөрелердің барлығында кітаптар жинақталған, яғни осы баспа арқылы сөрелерді жылжытып, өзіңізге керекті кітапты таба аласыз. Ал Түрксіб ауданындағы нөмірі 1-ші балалар кітапханасы 1938 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Қайта жаңартудан өткеннен кейінгі нысанда өзгеріс көп. Кітап қора 27 мыңға жуық. Басым бөлігі қазақ тілді туындылар. Мұнда сурет салу мен әдеби клуб сынды балаларға арналған үйірмелер саны да көбейе түскен. Аудандағы балғындар енді ағылшын тілі мен компьютерлік сауаттылықты да тегін оқи алады. Кітапханаға келетін жыл сайынғы оқырмандар саны орта есеппен 28 мыңға жуық. Алдағы уақытта оның саны 35 мыңға дейін көтеріледі деп жоспарлап отырмыз. Себебі осындай жаңа кейіпке енген кітапханаға тұрғындардың қызығушылығы артып, көптеп келеді деп ойлаймыз. Шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев қайта жаңартудан өткен нөмірі 44-ші кітапханаға да бас сұғып, жаңа келбетімен танысты. Аудан тұрғындары мұнда кішкентай бүлдіршіндерімен де келсе болады, себебі балғындар үшін арнайы ойын алаңы да қарастырылған. Енді кітапхана есігі сенбі, жексенбі күндері де жабылмайды. Модернизацияға дейін біздің кітапханада мысалы кітап қоры сонша көп болмаса, бүгін енді осындай үлкен өзгеріске ұшыраған кітапханаға қала әкімшілігі, мәдениет басқармасының және біз мемлекеттік тапсырма бойынша кітаптардың санын алуын көбейтіп, бүгінгі күнде кітап қоры көбейді. Әуезов аудандағы Қазақстан жазушылар кітапханасы да ерекше өзгерген. Бұл орталықтандырылған кітапхана филиалының ішіндегі жетекшісі. Осыдан 58 жыл бұрын жұмысын бастаған мекемеде заманауи форматтағы технологиялармен жабдықталды. Қала әкімі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай кітапханаға 30 кітап сыйлады. Жазушылар Қабдеш Жұмаділовтың кітаптары, ағамызды бұрыннан жақсы оқып отырмыз, иә. Абайдың кітаптары бар, оның ішінде жаңа айтып кеттім, Иранғайып Оразбаев, Болат Ботбайдың кітабы, сонымен қатар Қазақстан жазушыларының 30 кітабы біздің кітапханамыздың қорына келіп түсіп отыр. Алматы еліміздің мәдени астанасы. Заман талабына сай кітапхана қызметі мен оның сапасы жақсарса, біз үшін үлкен қуаныш, дейді аудан тұрғындары.
70-80 жастағы кісілер де келіп, оқиды, әр ұлттан тұрады, осы микрорайонда бар бізде. Разымыз. Рахмет, көп рахметімді айтамын. Еске салайық, қаладағы орталықтандырылған кітапханалар желісінің 26 филиалы бар. Бүгінде олардың 10-ы мемлекеттік бағдарлама арқылы күрделі жөндеуден өтті. Қала әкімдігі тарапынан жергілікті ақын-жазушыларға да қолдау артып келеді. Олардың шығармаларын басып шығару үшін былтыр шаһар басшысы әр жазушыға грант бөлген еді. Ұлағат Арғынұлы, Ғани Қалуов, Мақсат Күнібеков, Алматы телеарнасы.